Қайырлы күн, тікелей эфирде күндізгі ақпараттар қызметі студияда Жадыра Жандарбекқызы. Жыл басынан бері өңірімізде коммуналдық қызмет төлемдерінің дәстүрлі үрдіске айналған өсу мәселесі біраз тынышталып, қара халықтың көңілі сәлде болса сейілгенімен, коммуналдық төлемдердің шарықтау қаупы қоғамымызды қайта дүмпу алды. Бүгінде жарық, су, жылу көздерінің қамтамасыз етілуіне жауапты мекемелер аймағымыздағы табиғи монополияларды реттеу және бәсекелестікті қорғау департаментіне тарифті көтеру бойынша ұсыныстарын тастап та үлгергені баршаға мәлім. Осыған орай өткен аптаның жұмасы күні қаламыздың электр желілерін тарату компаниясы қабырғасында электр желілерін тарату компаниясы, батыс су арнасы және жайық жылу қуат мекемелерінің тарифті көтеру ұсыныс мәселесіне қатысты қоғамдық тыңдау өтті. Өңір әлеуетінің әлеуетіне тікелей қатысты қоғамдық тыңдау төңірегінде Ақбота Болатқызының сюжетінде толығырақ. Қоғамдық тыңдау 2016-2020 жылдарға арналған коммуналдық қызметтер, су, жылу және жарық тариф құндарын көтеру мәселесіне арналды. Жиын аясында сөз тізгінін алға шалып, тарифтің 109%-ға көтерілуін қалайтындықтарын шегелеп айтқан батыс су арнасы жауапкершілігі шектеулі серіктестік директорының орынбасары Нәсіп Мамбетова мекеменің бүгінгі ахуалын былайша баяндады. Тарифтердің өсу жағдайына инвестициялық бағдарлама себепші болмақ. Бұл бағдарлама 5 жылда қамтиды. Су желілерінің күрделі жөндеу 6,4 шақырым, жерасты құбырларын ауыстыру 1,155 шақырымды құрап отыр. Батыс су арнасы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі директорының орынбасары баяндамасынан соң қоғамдық тыңдауға қатысқан көпшілік тарапынан толассыз сұрақтар қатары да жолданды. Мәселен, бірі аталмыш мекеме директорының еңбекақысына қызығушылық танытқан болса, ал енді бірі кәдуілгі ауыз су сапасына көңіл толмайтындықтарын жеткізіп жатты. Судың сапасына көптеген факторлар әсер етеді. Мекеме жыл сайын жоспарлы түрде ауыз суды хлорлау мен орталық су жүйесін шаюмен қатар ауытқулар болса сараптама жасап орнын толтырып отырады. Біздің орталық су жүйесі тұтынушылардың құқықтарын қорғау басқармасымен тығыз байланыста жұмыс жасап келеді. Қала бойынша 6 сынама құбырларынан судың сапасына қатысты нәтижелер күнделікті алынып отырады. Жиында бұдан өзге жайық жылу қуат акционерлік қоғамы тарапынан газ құнының ретсіз шарықтауына байланысы тариф құнын 6,4%-ға өсіру керектігі жөнді мәселеде шеткері қалмады. Тарифтің өсуін қолдау инвестициялық бағдарлама аясындағы құны 2 миллиард теңге тұратын шығындардың барлығын ескермек, деді мекеме жауаптылары. Ал электр желілерін 78%-ға тозуы мәселесін алдыға тартқан Батыс Қазақстан облысы электр желілерін таратушы компаниясы акционерлік қоғамы да тарифтің 64,2%-ын құрауды іске жауаптылардан сұрап отырғандарына аз уақыт болған жоқ. Табиғи монополияларды реттеу және бәсекелестікті қорғау департаменті бүгінгі таңда әр мекемеден келіп түскен құжаттарды толық қарап талқылау үстінде. Біздер барлық жағдайды ескеріп отырып, үстіміздегі жылдың қараша айының 24-нен кейін су, жылу және жарық тарифтерінің өсу жағдайына қатысты шешім шығаратын боламыз. Қазірдің өзінде өңіріміздегі табиғи монополияларды реттеу және бәсекелестікті қорғау департаментіне әр мекемеден 10,000-ға жуық тарау-тарау құжаттар жолданып, ал жауаптылар ұсынылған құжаттың қисынын жан-жақты талқылау үстінде. Тарифтің өсу-өспеуі осы жылдың қараша айының 24-нен кейін белгілі болмақ. Ақбота Болатқызы, Дәурен Сембеев, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Қазіргі таңда жетімдер үйінің түлектерін жұмыспен қамтамасыз ету мақсатында түрлі әлеуметтік қоғамдық ұйымдар құрылып, жан-жақты іс-шаралар ұйымдастырылып жатқандығын белгілі. Дегенмен де өз нақты шешімін бірнеше жылдар бойына таба алмай жүрген мәселелер әлі де кездесуде. Біздің арнамызға шаһарымыздағы шаңырақ жасөспірімдер үйінің тәрбиеленушілері хабарласып, бастарына түскен уәждерімен бөлісіп, көмек қолын сұрады. Толығырақ арна тілшісінің бейнематериалында. Қазіргі қоғамдағы басты мәселелердің бірі ол ата-анасынан айырылып, өмір тәлкегіне түскен жетімдердің өмірлік болашағын жақсарту болып табылады. Осыған орай оларға түрлі қосымша білім алуға көмектесіп, нағыз маман иесін сақтап, мансаптарын жоғарылатуға мүмкіндік берілуде. Ол үшін тіптен арнайы әлеуметтік қоғамдық ұйымдар да құрылды. Бірақ соған қарамастан аталмыш мақсаттарымызды орындауға мүмкіндік болмай отыр. Наше общественное объединение, біздің қоғамдық ұйым үкіметтен грант ұтып алған болатын. Соның арқасында кәсібімізді ашып, бос жұмыс орындары пайда болды. Біздің балалар үйінің түлектері арнайы білім алды. Соның арқасында жұмыс жасауда. Алайда жылыту желісіне қосылмағандықтан жұмыс жасау мүмкін емес.
Өз ісін тындырып, алға енді қадам басқан кәсіптер нәсіп етуге тырысқан кейіпкерлеріміз оларға үкіметтен бөлінген ғимаратты толықтай пайдалана алмай әлек. Жоспары бойынша жетімдер үйінің түлектері мемлекеттен қолдау тауып, нақты бір қаражатқа ие болып, бос жұмыс орындарын ашып, кәсіптерін жүргізбек болған. Алайда іші қара суық ғимаратта жұмыс жасау мүмкін емес. Ал оған жылу кіргізу үшін арнайы құжаттар әлі күнге дайындалмаған. На самом деле, вот 3 года мы уже здесь функционируем. Біз бұл жерде 3 жылдан бері жұмыс жасап келеміз. Ең басты мақсатымыз жетімдер үйінің түлектерін жұмыспен қамтамасыз ету. Қазір бұл жерде жарықтан басқа ештеңе жоқ. Коммуналдық қызметтер тарту үшін құжаттар керек. Жыл сайын осы мәселені көтеріп келеміз. Сондықтан да қыс мезгілі келген кезде жұмысымызды тоқтатуға тура келетін сыңайлы. Айта кетейік, аталмыш ғимарат 20 жылдан бері қаңырап бос тұрды. 2013 жылға дейін бұрынғы Жастәурен балалар үйінің балансына тіркелсе, ендігі ол қалалық әкімдіктің құзырына іліккен. Кәсіпкерлердің айтуынша, олар бұл ғимараттың ішіне жөндеу жұмыстарын өздері жүргізуге дайын. Ол үшін керекті мүлікті сенімгерлікпен басқару құжаты 2 жылдан бері әзірлену үстінде екен. Осыған орай біз шаһарымыздағы тұрғын үй коммуналдық шаруашылығына барып, көкейдегі сұрақтарға жауап іздеп көрдік. Қазіргі уақытта сол жұмыстар созылып қалды, себебі жаңағы жер учаскесінің өзгеруіне байланысты сондай сол кідіріліп қалды. Қазір уақытта енді жаңағы жер акция жаңадан дайындалып, техникалық толық құжат бойынша тапсырыс беріп, жаңағы жылжымайтын мүлік орталығында дайындалуда. Жаңағы осы бір ай мерзім ішінде құжаттардың бары алынып, жаңағы мекемемен сенімгерлік басқармаға беріледі. Әлеуметтік қоғамдық ұйымдар балалар үйінің тәрбиеленушілеріне арналған жұмыс орындарын сақтап қалуға тырысуда. Алайда ызғарлы аяз күндер таяп қалғандықтан бұл ғимаратта жұмыс жасауға жағдай жоқ. Өздеріңіз естігендей, барлық құжаттар шенеуніктердің айтуынша бір ай көлемінде аяқталуы тиіс. Айтылған сөз атылған оқпен тең демекші. Берілген уәде өз уақытында орындалады деп сенеміз. Саид Басар, Нұрлан Қонаш, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Өткен демалыс күндері шаһарымызда облыстық прокуратураның мұрындық болуымен ауқымды рейд шарасы оздырылды. Ішкі істер департаменті қызметкерлері мен қоғамдық ұйымдардың мүшелері бас қосқан шарада үкіметтік немесе кәсіпорындарға тиесілі көліктердің түнгі мезгілде жүру тәртібі тексерілді. Нәтижесінде бір сағаттың ішінде жолдама қағаздарының уақыты тәмамдалғанына қарамастан қала аудандарында қатынаған 5 темір тұлпар ұсталып, айыппұл тұрағына жөнелтілді. Толығырақ тілші бейнематериалында. Арнамыздың түсірілім тобы, әкімшілік полиция басқармасының қызметкерлері және Нұр Отан партиясының өкілдері Достық даңғылы бойындағы көліктердің ағымын бақылауға кірісті. Көп уақыт өтпей, бірінші мемлекеттік нөмірлі көлік ұсталып, құжаттар тексерілді. Нәтижесінде мекемеден көлік жүргізушісіне берілген жолдаманың мерзімі аяқталғандығы анықталып, көлік айыппұл тұрағына жөнелтілген болатын. 80 жастағы қартты жаяу қалдырмайды ғой шофер. Алып келатыр, енді менен кінә менен болды. Ана путевкеге жазатын кісімін ғой, осылай-осылай деп. Он тіпті жылына бір рет болар осылай келеатқанымыз. Осы басқа не, кінә менен. Машина негізі заводқа барып не деді? Жоқ, машина, рейктің машинасы бізді обслуживать етеді. Ұйымдастырушылардың айтуынша, аталмыш рейд шарасының негізгі мақсаты үкіметке тиесілі көліктермен өздерінің шаруаларын тындырып жүрген басшыларды анықтап, олардың заңсыз әрекеттеріне тосқауыл қою. Осыған орай әкімшілік полиция басқармасы қызметкерлері мен мемлекеттік нөмірлері екі әріптен тұратын бірнеше көлікті тоқтатып, олардың заңсыз әрекеттерін әшкерледі. Ночь 23 на 24 октября текущего года. Ағымдағы жылдың 23 қазанынан 24 қараған түні Орал қалалық ішкі істер басқармасы әкімшілік полиция бөлімі қызметкерлері және Нұр Отан партиясының мүшелерімен өңіріміздің мемлекеттік мекеме басшыларымен үкіметке тиесілі көліктермен жасалатын жол ережелерін бұзу фактілерін анықтау мақсатында рейд шарасы оздырылды. Шара барысында түрлі заң бұзушылықтар анықталып, 5 көлік айыппұл тұрағына қамалды. Алдағы уақыттарда аталмыш шаралар жалғасын табады, өйткені заң бәріне бірдей. Айта кетейік, бұндай рейдтік шаралар алдағы уақытта да өз жалғасын таба бермек. Ал айыппұл тұрағына қамалған көліктердің тағдырына келетін болсақ, айыппұл өтелген соң ғана темір тұлпарларды қайтаруға болады. Саид Басар, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Батыс қазақстандық жас спортшы Нұрбол Серіков осы жылдың қазан айының 19 мен 21 аралығында Мәскеу қаласында Ресейдің еңбек сіңірген спорт шебері Асланбек Асылхановтың жүлдесі үшін өткен әлем кубогы кезеңінде ел намысын абыройымен қорғай білді. Бір емес, 15 мемлекет самбошылары қатысқан халықаралық додада жерлесіміз Нұрбол Серіков 68 келі салмақта өнер көрсетіп, қарсыласы танылған Ресей, Тәжікстан және Украина сынды елдердің спортшылары жеңіп, үшінші орынды иеленді. Болашақта бұйырса
Алда тоже әлем кубогы. Қашан өтпек, қай қалада? Әлем кубогы көп. Ол ең бірінші біздің Қазақстанда Алматы қаласынан басталады. Осын 4 әлем кубогы болады. Одан кейін Азия чемпионаты болады. Ең жоғарға қойған мақсатым алдағы универсиада. Жазғы универсиада ойындарын ұту. Әзірге айтарымыз осы, амандықпен көріскенше.